тартысты дода айналмалы жүйе бойынша өтті. Спортшылар топ-топқа бөлініп, жеңіске жеткендер келесі айналымда бақсынады. Ал чемпионаттың ең үздік ойыншысы атағына ақмолалық Камила Аманжолова лайық деп танылды. Чемпионатта көп дайындалдық. Аталмыштыда тұрақты түрде ойындастырылады. Осы жылы командалар мықты болды. Жарыс тартысты өтті. Ал біздің бағындар белестеріміз әлі алда. Ол үшін күн демей, түн демей еңбек ететін боламыз. Ақмола облысының қыздар баскетбол командасында 12 ойыншы бар. Олар бұл спорт түрімен 8 жылдан астам уақыт айналысады. Қазіргі уақытта Қажымұқан атындағы номер 3-ші облыстық мамандандырылған балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінде тәрбиеленуде. Очень тяжело. Біз үшін Астана командасымен жарысқа түсу қиын болды. Олар өте шапшан қозғалады екен. Сонда яқы бізге бойда салмақта жетіспеді. Сонда да қыздар өздерін көрсете білді. Ойын бойы ұпай саны тең болды. Алайда аяқ жағында бірнеше балға жеңіліп қалдық. Жарыс соңында жергілікті команда кубокпен және алғыс хаттармен марапатталды. Сонымен қатар жарыста жақсы ойын үлгісін көрсете алған спортшылар анықталып, оларға құрмет көрсетілді. Ұмсындық Наурызбаева, Жүрсін Өмірзақ, Көкше ақпарат.